Қоғамдық көліктер екінші күн желіге шықпады. Автопарк жұмысшыларымен кездесуге қала және облыс әкімдерінің орынбасарлары келіп, мәселенің шешу жолдарын түсіндірді. Салынғанына 100 жастан асқан ғимараттарды бұзуға 3 жыл мораторий енгізу, осы және өзге де мәселелер мен ұсыныстар мәслихаттың кезекті сессиясында қаралды. Биыл сумен жабдықтау және су бұру мәселесі бойынша 2 миллиард 287 мың теңге сомасындағы 4 жоба іске асырылуда. Бұл туралы онлайн брифинг барысында айтылды. Осы және өзге де ақпараттарды арнамыздың кешкі жаңалықтарынан көріңіздер.